Қайырлы таң, қымбатты телекөрермен. Доброе утро, наши дорогие, любимые телезрители. Бүгін күн сүйсенбі, күнтізбеде қарашаның 5-ші жұлдызы. Сіздермен бірге Тобыл таңы бағдарламасында мен Нұрғанат Нүсіпхан және де менің әріптесім Тамири Шамшиева. Қадірлі телекөрермендер, басталған күн баршаңызға тек қана жемісті жеңісті сәттерімен қуанта берсін дейміз. Ал егерде күндеріңіз ерекше серпінді көңіл күймен басталсын десеңіздер, біздің арнамен бірге болыңыздар. Сегодня вторник, на календаре 5 ноября. Дорогие телезрители, хочется пожелать вам удачного дня. И мы с Нурканатом в течение 2 часов будем делиться с вами прекрасным настроением. А также хочется напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Номер студии 543904. Я қымбатты телекөрермендер, қараша басталысымен мінекей біздің Қостанайда шын мәнісінде де сәл-пәл арктикалық ауа массаларда өз ықпалын алғандай, сондықтан да аяз да сезіледі, міне-міне дегенше қар да жауып үлгеретін шығар. Сондықтан да бүгінгі күннің райы қандай болады екен, оны бәріміз бірге синоптиктер болжамынан тамашаласақ. Да, прямо сейчас мы узнаем прогноз погоды на предстоящий день. Ауа райы болжамының демеушісі Алма ТВ спутниктік телевидениесі. Алма ТВ ұсынған спутниктік телевидениесін қарсы алыңыздар. Енді Қазақстанның кез келген өңірінде әрбір отбасы 140 рейтингтік арнаны HD жоғары сапасындағы 30 арнаға дейін және Қазақстанда бірінші рет 4K форматындағы арнаны тамашалай алады. Айына небәрі 1500 теңгеден басталатын ақыға спутниктік ТВ қосып, кез келген бағдарламаларды көріңіздер. Алма ТВ спутниктік телевидениесі әрбір үйде. Арнамызға жаңа қосылған телекөрермендерге қайырлы таң дейміз. Тобыл таңы бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Мы снова говорим всем доброе утро, скорее просыпайтесь и улыбайтесь новому дню. Настраивайтесь на отличный и продуктивный день. Дорогие телезрители, мы работаем в прямом эфире, номер студии 543904. В любой момент вы можете позвонить к нам в студию и поделиться своим прекрасным настроением. Қымбатты телекөрермендер, біздің өңірден шыққан небір талантты өнерпаздар, және де спорттың әр саласының үздіктері, әрдайым біздің облыстың намысын республикалық және де әлемдік аренада қорғаған кезде міндетті түрде жүлделі оралады. Мәселен, жуырда ғана бірінші республикалық спартакиада ұйымдастырылған болатын. Кімдердің арасында деген заңды сауал көкейлеріңізде туындаған болу керек. Сәйкесінше, бірінші республикалық спартакиада мұғалімдердің, педагогтардың арасында ұйымдастырылды. Нұр-Сұлтан қаласында Қазақстанның әр түкпірінен физика, математика, биология, айтып-айтпай не керек, барлық пән мұғалімдері бірлесіп өз өңірлерінің намысын жыртқан болатын. Осы бәсі бөлек бәсекеде біздің облыстың, біздің Қостанай облысының атырабының намысын қорғаған педагогтар үздік деп танылып, тұғырдың ең жоғарғысынан көрінді. Да, действительно, в Нур-Султане прошла первая республиканская спартакиада среди учителей. Действительно, очень хорошая идея. Преподаватели просто образовали свою команду, показали свой командный дух и стали лучшими. Наша Костанайская область действительно была замечена. И, конечно же, не хочется раскрывать все секреты. Обязательно сегодня в эфире мы поговорим об этом подробнее. Я қымбатты телекөрермендер, әріптесім орында айтып отыр. Осы педагогтардың ең алғашқы тұңғыш спартакиадасы төңірегінде алдағы уақытта біздің студиямыздың жеңімпаз меймандарымен сұхбаттасатын боламыз. Спорт демекші, жуырда ғана мінекей өткен жексенбіде баршасы асыға күткен жеңістен дәмелі, жалпы тобылдың тұғырлы сәтінен дәмелі жанкүйерлер Тобыл арена манежіне жиналып, осы Астана құрамасы мен Тобыл құрама командасының тартысты додасына куә болды. Я брат деген ая Тобыл 1-0 есебімен есе жіберіп қойды. Бірақ естеріңізде бар болса, ойынның басында біздің Тобыл құрамасының ойыншылары бір гол соғып алға ұмтылған болатын. Алайда төрешінің ұйғарымымен сол сәтте, яғни гол соғылған сәтте доп ойыннан тыс болған екен. Сондықтан да сол да бір сәт әсер еткен шығар ойыншылардың жалпы жеңіске деген
анта ықыласын жығып тастады деуге болады. Сондықтан да, бірақ қазіргі уақытта енді футбол жанкүйерлерінің жалпы ақпарат агенттіктерінің айтуы бойынша алдағы уақытта тобыл құрамасы егер Ақтөбенің құрамасын көрші облыстың аяқ допшыларын егер жеңетін болса, үздік үштіктегі орнын қайтадан қалыпқа келтіру мүмкіндігі бар. Да, мне хочется рассказать, что у нас впервые прозвенел звонок на урок в школе номер 28. Действительно, за короткие сроки, за 3 месяца школа была отремонтирована и оснащена новым оборудованием, новым кабинетом. И, конечно же, ученики будут теперь еще изучать робототехнику. Очень замечательно. Я қымбатты телекөрермендер, осы мінекей қуанышты жаңалық, шын мәнісінде де біздің облыс орталығындағы айта кету керек. Бұл нөмірі 28-ші Қазақ мектеп гимназиясының ашылуы, біздің қаламыздың 140 жылдығы, Бейімбет Майлиннің 125 жылдығы, және де әйгілі ойшыл философ, және де әлемнің екінші ұстазына телінген Әл-Фарабидің 1150 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Оның да өзіндік мәні бар, себебі әріптесім айтып өткендей, бұл мектепте қазіргі IT-технологиялар жалпы заманның ағынына сай балақайларға білім беруге арналған барлық жабдықтармен қамтылған. Жалпы осы мектептің төңірегіндегі ақпаратпен қандай мектеп, жалпы қанша оқушы онда оқи алады, қандай педагогтар жұмыс істейді, оның бұл мектептің басқа гимназиялардан қандай айырмашылығы болады. Осы және өзге де ақпараттарға біздің телеарнамызда әріптестеріміз әзірлеген бейне материалға қаныға аласыздар. Ол материалда ол бейне сюжетті қайдан көреміз деген сауал туындаған болу керек. Бар болғаны қостанай.кз сайтына еніңіздер, яғни мұнда жаңалықтар мұрағатында өткен күннің барлық өзекті деген мәліметтері қамтылған, сондықтан да іске сәт. Нурканат, ты все верно сказал. Действительно, кто забыл, вы всегда можете смотреть нас в онлайн-режиме на сайте kustanay.tv.kz, а также повтор новостей и повтор программ также вы сможете посмотреть на данном сайте. А также мы есть в социальных сетях, это Facebook, ВКонтакте, Twitter и Instagram. Подписывайтесь на наши странички и будьте всегда на связи с нами. Ал осы қарашаның 5-ші жұлдызындағы таңын ерекше әрлендіре түсетін Әсем әбенге кезек берсек. Ну и прямо сейчас мы дарим прекрасный музыкальный подарок для всех телезрителей телеканала «Кустанай». Қашанда балан, қарыздар саған, жер бетіндегі ең сұлу адам, ол менің анам. Қашанда балан, қарыздар саған, жер бетіндегі ең сұлу адам, ол менің анам.
Жаңа қосылған телекөрермендерге қайырлы таң дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Мы снова говорим всем доброе утро, желаем вам хорошего настроения и отличного дня. Но мы продолжаем делиться с вами новостями. Итак, прошел 4-й открытый областной турнир по греко-римской борьбе. Он проходил в ДЮСШ номер 1. И у кустанайцев 10 медалей. Хочется поздравить всех спортсменов не только данного турнира, но и хочется сказать о том, что каждый день мы с Нурканатом делимся с вами актуальными новостями, и каждый раз есть достижение медали, и хочется выразить огромную благодарность всем спортсменам за то, что прославляете нашу страну не только, то есть прославляете нашу страну на мировой арене, и, конечно же, это очень замечательно. Мы желаем вам удачи и крепкого здоровья. Әлемдік додалар демекші, біз әңгіменің әлқисасында айтып өткен болатынбыз, біздің Қостанай облысын, тек қана Қостанай облысын ғана емес, Қазақстан Республикасының спортшылары әр түрлі әлемдік додаларда біздің еліміздің намысын тиісті деңгейде қорғап, және де сол деңгейлері сәйкесінше марапатсыз қалмайды. Мәселен, осы жуырда ғана Еуропаның төрінде Сараево қаласында кикбоксингтен әлем біріншілігі, әлем додасы ұйымдастырылған болатын. Бұл ретте айта кету керек, Қостанай облысынан шыққан қос жеткіншек, қос мықты сарбаз десе де болады. Сайып Құран осы біздің еліміздің намысын қорғап, жалпы Қостанай облысы кикбоксинг мектебінің қалыптасып қалған дәлелі болды. Мәселен, егер де біздің Қазақстан Республикасының осы кикбоксингтен әлем додасындағы қоржынына 2 күміс және де 4 қола медаль бұйырған болса, соның 1 күмісін және де 1 қоласын Қостанай облысының спортшылары алып берген болатын. Олардың есімдері Дидар Төлебаев 2-ші орын алған және де Тимур Әлімжанов есімді спортшылар осы кикбоксингтен Қостанай облысы мектебінің бір айқын көрсеткіші еңбектің ақталғаны десе болады. Және де айта кету керек, Қостанай облысының бапкері, жалпы аға бапкері осы кикбоксингтен Аскер Макубаевтың, және де осы Қазақстан құрамасын дайындаған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген бапкері Қайрат Смағұлов мырзаға, барша осы Қазақстан Республикасының әр түкпіріндегі бапкерлерге шын алғысымызды білдіргіміз келеді. Сәйкесінше осы бапкерлердің үмітін дайындаған еңбектерін, маңдай терін ақтаған спортшыларда ерледі. Сондықтан да ең бастысы жеңісті сәттеріңіз көп болсын. Нурканат, я присоединяюсь к твоим словам. Хочется поздравить ребят, действительно очень хорошие результаты. Они большие молодцы. И хочется пожелать им удачи. Действительно, заниматься спортом это не так легко. Это очень сложный режим дня, и, конечно же, это многочисленные тренировки, это каждая награда – это заслуга, в первую очередь, тренера. Я думаю, что передать свой опыт, передать свои знания – это тоже очень сложно. Ребята, еще раз поздравляем, идите только вперед. И не зря говорят, что спорт закаляет характер. Әрине, сондықтан да саламатты өмір салты, жалпы спорт ешқашанды өзінің өзектілігін жоймаған. Сондықтан да спортпен айналысу міндетті түрде ол республикалық әлемдік додалардан орын алуғана емес. Ол ең бастысы ұлттың саулығы, ал дені сау ұлт ол кемел келешектің нағыз кепілі. Ал дәл қазір денсаулық демекші, қымбатты телекөрермендер, егер де бойларыңызға сергектік қуат сыйлағыңыз келсе, біздің арнаның әріптестерінің әзірлеген таңғы жаттығуын бірге жасаңыздар. Ну, спортом заниматься должен не только спортсмен, но и каждый человек должен уделять 10-15 минут в течение всего дня. Поэтому утренняя зарядка в нашей рубрике 3-4. Доброе утро, Кустанай! Сегодня вместе с вами Zumba Fitness, я, лицензированный инструктор Анара Сабитова, и мои помощницы Юлия и Наталья. Давайте начнем! Шаг. Один. Раз, два, три. Подставили. Шаг. Pues la carretera me hizo frío, dejé de sentir. No, hasta que llegaste tú, con esa carita que tienes tú, esa boquita que tienes tú, y esa actitud que enamora. Hasta que llegaste tú, tenerte cerca es una locura. No me despego de tu cintura, desde que llegaste tú. Bravo, Clicho. ¿Qué está pasando?
Мы желаем вам отличного настроения. Будьте вместе с нами. Всем пока! Қымбатты телекөрермендер, осы жуырда ғана, яғни нақтысы қазан айының соңғы күндерінде біздің елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында педагогтар арасында тұңғыш спартакиада ұйымдастырылған болатын. Мұнда спорттың үш түрі бойынша мұғалімдер сынға сайысқа түскен болатын. Осы төңіректе намысымен бағы мен бабы қатар жауып, намысты тиісті деңгейде қорғаған біздің Қостанай облысының педагогтары бірінші орынға ие болды. Қазір бірер сәттен кейін біздің студиямызда сол жеңімпаз педагогтардың бір сыпырасымен таныс сырласамыз, сұхбаттасамыз, сондықтан біздің арнамен бірге болыңыздар. Дорогие зрители, напоминаем вам о том, что в Нур-Султане прошла первая республиканская спартакиада среди учителей. Как мы и обещали, что мы раскроем все секреты обязательно сегодня в эфире. Буквально через пару минут мы уже обсудим все подробности данной спартакиады. Егер де жеңімпаз педагогтарға қоялы сауалдарыңыз болса, немесе жүрек жарды тілектеріңіз болса, сондықтан да тосылмаңыздар, қазір бірер сәттен кейін сол мүмкіндіктер сізде болады. Сондықтан да бізге хабарласуды да ұмытпаңыздар. Ал дәл қазір әсемебен, одан кейін студиямыздың меймандарымен танысатын боламыз. Оставайтесь с нами. Жандарма, іздеме көктен бақытты, көңілі жаным қалдарма, өзгенің көзде балыған, санау мен өтер күні жылан, таңдасаң мені сұлуым, қайғысыз өте жайтының. Қайтысың жаным өз әреседі. Қайтесің жаным өзгені сен. Көздерің мені өртеген, қарасаң ғана өртенем, бойыңа ойың
жарасқан не деген жаным көркемін іздеген кімді жанарым дәл өзіңдей жанды қаладым көзгемей менде ешкімді өзіңе ғана қарадым қайтесің жаным өзіңді Қайтесің жаным өзгені сен Түсірмей жүрем қолымнан Қошпасаң егер торымнан Бақытты менен табасың Күл шашып жүрем жолымнан Мен болам жаным керегім Әнімді саған шырғап керем Қайтесің жаным өзгені Қаласаң бейліп берем Қайтесің жаным өзгені сен Қайтесің жаным өзгені сен Телекөрермендер, әуелде уәде еткеніміздей, біздің студиямызға жеңімпаз мұғалімдер келіп отыр, сондықтан да таныстыруға рұқсат етіңіздер. Да, действительно. Итак, у нас сейчас в студии победители республиканской спартакиады. Хочется с удовольствием представить, что у нас в студии Светлана Шевцова, учитель физической культуры школы номер 23 имени Казыбаева. А также Светлана является членом команды по волейболу. Доброе утро и добро пожаловать к нам в студию. Здравствуйте. Қайырлы таң. Қымбатты телекөрермендер, сондай-ақ біздің облыстың педагогтарының намысын қорғаған қос мұғалім келіп отыр. Тағы да сондай-ақ Абаровский Максим. Номер 3-ші мектептің мұғалімі және де Дәмір Елемесұлы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Доброе утро. Поздравляем вас. Спасибо. Рады вас видеть. Енді сұхбаттың пісімілесін неден бастаймыз? Жалпы бұл спартакиада, иә, бұқаралық ақпарат құралдарында сіздер жетпей жатып десе болады. Интернетте жеңімпаз екенін сүйіншілей ақпаратпен бөліскен болатын. Біздің осы білім басқармасы жалпы қандай мақсатта ұйымдастырылды? Ұйымдастырушы кім еді? Соған тоқтала кетсеңіз. Білім министрлігі, олар аяқ астынан деп ойлауға болады, өйткені біз команда жинап үлгермедік нақты. Кімді білдік, неке қаладан, облыстан команда жинадық. Енді нақты айтатын болсақ, қанша уақыт қана берді сіздерге? Дайындық үшін, жалпы дайындықтан бұрын команданы жинау үшін? Бір ай шар, бір ай, екі ай. Командалар болды бізде. Жылда енді өтетін жарыстарымыз бар, профсоюздық. Енді көріп тұрамыз балаларды. Енді мұндай жарыс республикалық бірінші рет өткесін. Осылай мінекі бізде білетін балаларды жинап, апардық. Поделитесь впечатлениями, как съездили, рассказывайте. Хорошо съездили. Все понравилось. Организация была достаточно на хорошем уровне. Команды были сильные, интересные, и соперничество получилось такое достойное, можно так сказать. Поделитесь. Ну, от нас получается, когда мы поехали, даже ставили себе задачу войти только в тройку. Как бы наша команда баскетбольная, в принципе. Команда у нас относительно молодая была. Приехав туда, увидели, что
многие педагогики уже кому за 30 лет. И как бы когда начали играть, увидели, что уровень у нас достаточно такой хороший, и то, что мы можем в призеры стать. Вы поделитесь впечатлением? Впечатление, конечно. Это все-таки республиканские соревнования, очень хорошие спортивные комплексы, где у нас вот проводили соревнования. Ну, у нас тоже состав очень молодой. Хочу спасибо обращаю большой рахмет нашей команде. Вот мы собрались, можно сказать, и не тренировались вместе, но все-таки ребята на высшем уровне показали себя. Но все-таки, чтобы выиграть, нужна именно команда. Нужно именно идти вместе вперед, слушать друг друга. Как вы считаете, насколько важны именно проводить для учителей вот такие вот подобные мероприятия? У нас такие соревнования проводятся на городском уровне. У нас есть спартакиада своя, и в том числе по волейболу. Поэтому хотелось бы, чтобы в дальнейшем оно куда-то шло. То есть у нас городской уровень, и хотелось бы, чтобы это выходило на областной, например, уровень и так далее. То есть хотелось бы, чтобы почаще проводили такие соревнования для учителей, чтобы нам было куда расти, так скажем. И не было столько бы сложностей, чтобы при наборе команды на республиканские соревнования. Ал бірінші орынды мінекей жоғардағы тұғырдан осы біздің өңірдің сіздер көріндіңіздер. Енді қалған сіздерден кейінгі орындарға кімдер жайғасты? Қай өңірдің мұғалімдері үздік деп танылды? Қызылорда. Тараздың жігіттері бізде бірінші орын алып болды. Ал жалпы командалық солтүстік Қазақстан облысы үшінші орында. Третье месте, да? Да, конечно. А насколько было сложно вот именно организовать команду, подготовиться? Ну, относительно, допустим, других видов спорта, как волейбол и футбол, у нас вот баскетбол, у нас не проводятся по нему соревнования, именно по баскетболу 3x3, это как новый вид спорта, относительно молодой. И в плане комплектования команды были небольшие трудности. У нас по заявке должно было играть 3 мальчика, 2 девочки. Как бы, если с парнями не было сложностей, то есть при наборе команды мы уже друг друга еще со студенчества знаем, уже по 6-7 лет в школе работаем и как бы поддерживаем отношения. И в плане областных соревнований, на соревнования проводятся, мы играем. А вот именно среди педагогов нет. И в плане того, чтобы было найти девочки, очень было так тяжеловато. Но как бы мы нашли. С Рудного девочка была хорошая, Ксюша Смичурина. Кристина. И получается, вот мы собрались, и они между собой играли до этого и на чемпионате Казахстана, они призерки чемпионата Казахстана, и призерки Кубка Казахстана, и мы со студенчества, и тоже у нас в команде и кандидаты мастера спорта были, и чемпионы Казахстана, и призеры Кубка всех. Как бы вот, а кто работает в школе, мы собрали. Ну, тяжело было. С каких городов еще были такие сильные команды, можно так сказать? С кем можно сказать, что вы соревновались, соперничали? Ну, у нас получилось, что вся подгруппа была самой сильной во всей спартакиаде. А нам основную такую соперническую как бы нотку подали Павлодар. Они стали в итоге вторые. Мы у них выиграли. Все-таки не зря, да, шли рядышком, но вы оказались сильнее. Еще раз поздравляем вас с победой. Очень радостно, что среди учителей проводятся вот такие вот мероприятия, соревнования. Это очень важно. Я думаю, что это огромный пример для школьников. А что вы можете пожелать ученикам? Все-таки вести здоровый образ жизни – это говорится нам с самого детства. Но все-таки не каждый, можно сказать, даже делает утреннюю зарядку, да? Вот как вы, подаете ли пример, делаете ли вы сами утреннюю зарядку? Насколько вы много уделяете времени спорту? Ну, так как я работаю учителем физической культуры, спорт постоянно в моей жизни. То есть у меня зарядки нет необходимости, она у меня в течение дня. В течение уроков, можно так сказать. А детям хотелось бы пожелать терпения и еще поддержки родителей, потому что именно родители подталкивают, где-то поддерживают, где-то настаивают, и дети добиваются успехов. Да, пожелать, чтобы не останавливались на своем, то, что не только
пока ты ребенок, нужно заниматься спортом, и когда ты уже более взрослый, когда ты работаешь, не надо останавливаться, нет предела совершенства, как говорится. Жалпы енді қазіргі уақытта сіздер мінекей мұғалімдер ретінде, мұғалім ретінде, дене тәрбиесінің педагогы ретінде балалармен тікелей қарым-қатынастасыздар. Қазіргі уақыттағы балалардың дене шынықтыруға деген, спортқа деген ынтасы қалай жалпы? Жалпы жақсы, негізі. Енді жаңа кім айтып кеткенде, ата-ананың қолында шынында көмектессе, ата-ана көмектессе, жетерсе дегенде. Үйде көбінесе ата-ана жұмыс істейді, мысалы, баласымен. Көп уақыт ата-анамен сөйлесіп, әңгімелесіп, енді итермелейді ата-ана енді, шын айтайын. Балаға қазір көп, мысалы, гаджеттер, неше түрлі нелер көп, алданады да бала. Осындайда кішкене есіне түсіріп отыру керек та балаға. Яғни спорттың бар екенін дейсің. Бар екенін, иә, сондай. Ал енді мұғалім ретінде айта кетсеңіз, біздің осы студиямызға әртүрлі спорттың өкілдері келіп жүр. Оның ішінде күресі де бар, оның ішінде каратесі де бар, барлығы бар. Әрқайсысы өзінің спорт саласын мақтайды. Енді сіз педагог ретінде айта кетіңізші, осы жас, осы бастауыш мектептегі, я болмаса орта білім беру мекемелерінде оқитын оқушылар қандай спорт түрінен бастаған дұрыс? Қандай үйірмеден бастаған дұрыс? Енді мен салыстырған кезде, мысалы, гимнастика дейді да, ең бастап қалды, фундамент дейді, мысалы. Енді бізде, мінекі қазір келіп тұрғанымыз, ойын спорт түрінен мысалы келіп тұрмыз. Мен енді ойын түрін айтып кеткен кезде, ол бала ойлауға білетін дамытады да, бала ойлап, мысалы, командада қарым-қатынас, балалармен араласу сол жағынан жақсы да ойын спорт түрлері. Әрине енді бізде гимнастика деген күрес дейміз, ол енді баланың дене физикалық тұрғыда дамуы, физикалық тұрғыда дамытады. Ал ойын спорт түрлері енді жалпы, мысалы, өмірде жақын араласу, топтық жұмыс, мысалы, сондай жақын болады да бала. Все-таки сейчас, да, тоже, можно так сказать, актуально среди многих родителей. Все хотят, естественно, отдать своего ребенка на ту или иную секцию. Но встречаются очень часто такие случаи, когда родители отдают и на, можно так сказать, на баскетбол, и на волейбол, и на какую-то борьбу, и еще куда-то. То есть у ребенка не остается времени на детство, на игры. Как вы считаете, насколько правильно отдавать ребенка на несколько видов секций? Но одновременно, конечно, нежелательно. Если это разные виды, то есть, например, где-то игровое, где-то плавание, например, или та же гимнастика, то тогда я согласна. А вообще ребенок должен в своей жизни, как бы в своем детстве, да, попробовать несколько видов. То есть где-то ему больше индивидуальный вид спорта подходит, а где-то командный, например. Где-то он добьется больших успехов, а где-то меньших. То есть ему нужно попробовать, чтобы ему это понравилось. То есть тут у ребенка должен быть выбор, на мой взгляд. То есть нужно всегда учитывать желание ребенка. Не то, что это модно, актуально, полезно и так далее. А как вы считаете, насколько нужно правильно поддерживать ребенка, давать ему мотивацию? Как это нужно делать правильно? Так, получается, конечно, мотивация – это очень важная, особенно это от родителей, когда зависит, что нужно поддерживать. Если не будешь там на каких-то выступлениях к ребенку ходить, на соревнования, некоторые дети просто опускают руки, думают, что это неинтересно, что они ничего не добиваются и не показывают своим родителям. Поэтому нужно всегда поддерживать, и как-то похвала какая-то должна быть, и может какая-то мотивация, чтобы там, ты выиграл соревнования, пойдешь сегодня в кино, там, ты там сделал то, сделал, выполнил разряд, пойдешь, что там, отец тебе купит, как у нас, допустим, у меня сестра, я раньше говорил, вот, поедешь на чемпионат Казахстана, я тебе куплю новые баскетбольные кроссовки. Она, все, говорит, хорошо, поеду. Вот такая цель была у нее. Очень замечательно. Ну и хочется сказать, да, не только детям нужна мотивация, но и нам, взрослым, тоже очень приятно всегда слышать слова поддержки в то, что нас верят. Это самое главное. Ну что ж, немножечко прервем нашу беседу и посмотрим рубрику, которую приготовили наши коллеги. Я қымбатты телекөрермендер, біздің арнамен бірге болыңыздар. Бірер сәттен кейін біз студиямыздағы сұхбатымызда одан әрі жалғастыратын боламыз. Добре.
Доброе утро. На календаре 5 ноября мы готовы знакомить вас с наиболее интересными событиями сегодняшнего дня. 15 октября 1993 года первый президент Казахстана подписал указ о разведывательных подразделениях Комитета национальной безопасности и Министерства обороны Республики Казахстан. Собственно, именно с этого момента можно начинать отсчет истории органов внешней разведки суверенного Казахстана. Однако на сегодня так называемая отправной точкой создания разведывательной службы независимого Казахстана в том виде, в котором она существует по сей день, принято считать с 5 ноября. В этот день, в 1997 году, был издан указ первого президента Республики Казахстан, на основе которого и была создана служба Барлау. В 1993 году была учреждена международная стипендия «Булашак». Впервые в истории государств постсоветского пространства талантливой молодежи была предоставлена возможность получать образование за рубежом полностью за счет государства. В 2013 году Национальный банк Республики Казахстан выпустил в обращение памятные монеты Кусанай, Талдыкорган, Тараз из серии «Города Казахстана» номиналом 50 тенге. В этот день родились Досматова Гульнара Абдуллаевна, киноактриса, член Союза кинематографистов Казахстана, народная артистка Республики Казахстан, заслуженный деятель Казахстана. Родилась в Алматы, окончила филологический факультет Казахского государственного университета имени Кирова. В кино с 13 лет. Ее дебютом стала роль юной Айгерим в фильме «Погоня в степи». Фильм имел оглушительный успех. Зрители и критики с восторгом приняли работу юной актрисы. Режиссеры активно стали приглашать ее сниматься в своих фильмах. Заметили талант актрисы на казахском телевидении. В 1982 году Гульнару пригласили работать диктором. Впоследствии много работала на телевидении, была ведущей, снималась в различных телевизионных проектах. Параллельно снималась и в кино. С 1985 года она штатная актриса киностудии «Казахфильм». За 30 лет творческой деятельности она снялась более чем в 20 фильмах. Сыграла в первых казахстанских сериалах «Перекресток» и «Саранча». Родился Павел Прилучный, актер театра и кино, дубляжа, телеведущий, продюсер. Родился 5 ноября 1987 года в городе Шымкенте, Казахской ССР. Отец Валерий – боксер, мать – Любовь. Хореограф, есть старший брат Сергей и сестра Елена. Получил широкую известность после выхода на экраны боевика «На игре». В 2014 году снялся в главной роли в остросюжетном детективно-криминальном телесериале «Мажор» в роли мажора Игоря Соколовского, неожиданно попадающего на службу в оперативный отдел полиции. За эту актерскую работу Павел Прилучный получил несколько профессиональных наград. Газета «Комсомольская правда» 8 января 2015 года назвала актера открытием 2014 года. Это были наиболее интересные события 5 ноября. Телеканал «Кустанай» желает вам успешного рабочего дня и хорошего настроения. Ал біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырсақ, енді осы педагогтардың арасында, жалпы дене тәрбиесі мұғалімдерінің арасындағы байқауымызша, осында жарыстардың ұйымдастырылуы шын мәнісінде өзінің пәнін жақсы көруге, немесе басқа да методикасын табуға, әдістемесін табуға әсерін тигізеді. Қазіргі уақытта осы қалалық деңгейде болсын, облыстық деңгейде болсын, тағы қандай жарыстар болады мұғалімдердің арасында? Енді бізде жылдағы өзіміздің спартакиадамыз бар мұғалімдер арасында, каникул кезінде өтеді. Енді волейбол, футбол, бүкіл спорт түрлерімен айналысатын мұғалімдеріміз. Енді әрбір 90 аяқталғасын бізді ойдағыдай мысалы жинап отырады. Әлі алда, өйткені осы жарыс болғасын, республикалық жарыс болғасын, осы 90-да бізде жарыстар болмай қалды шын айтса. Былай ша каникулда жарыстар болады. Футбол, волейбол наурыз айында. Қаңтар айында футболмен 9 мола сондай жарыстар өтеді. Какие дальнейшие планы и какой настрой? Хотелось бы, конечно, чтобы эта спартакиада не останавливалась только в этом году, и хотелось бы продолжение в следующие года. Мы бы с удовольствием, конечно, бы поучаствовали, где-то даже, может быть, усилились по возможности. Ну, да, как нам говорили, скорее всего, на будущее проходить летом. И поэтому будем стараться, так сказать, поддержать уровень, чтобы на следующий год хотя бы в тройку войти, потому что мы понимаем, что команды будут тоже стараться уже. Они увидели уровень, какой у нас, какой у остальных команд. И будут где-то усиляться, где-то тренироваться, так сказать, посильнее, чтобы занять в этом году первое место. Ну что ж, ну и хочется вам пожелать, чтобы не отдавали это первое место. В следующий раз обязательно тоже привезли только первые места, но мы будем этому очень рады. Спасибо большое, что уделили нам время, пришли к нам в студию, поделились своим успехом. И мы хотим вручить вот такую замечательную книгу. Оставьте свои пожелания для нашего телеканала. Ну и просим ваши утренние пожелания.
Я танцлик теркс. Ну, всем здоровья, естественно. Занимайтесь спортом, любите то, чем вы занимаетесь. Никогда, никогда не останавливайтесь на своих успехах. Всегда есть к чему расти. Денсаулықтар мықты болсын. Бәрекелді, ең қысқа болса, тобылдың бағдарламасында ең қысқа тілек шығар. Бізде сіздердің жеңістеріңізге өте қуаныштымыз. Ең бастысы денсаулықтарыңыз мықты болсын. Сәттілік сіздерге. Рахмет. Қымбатты телекөрермендер, біз бағдарламамыз одан әрі жалғастырамыз. Қазақтың барлығы алда, сондықтан да арнамыздан алыстамаңыздар. Жұлдызы жанған жеріміз, тәуелсіз арман еріміз.
хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң. Біз сізді тыңдап отырмыз. Доброе утро, вы в прямом эфире. Доброе утро, Нурканат Тамирис. Доброе утро, как ваше настроение, как ваши дела? Настроение у меня, конечно, хорошее, потому что, увидя вас, включая табыл тоны с самого утра, я всегда радуюсь вашим улыбкам. Вы такие красивые и всегда нам преподносите положительные эмоции своими улыбками. У вас все получится прямо с самого утра. Спасибо большое. Счастья вам всем, здоровья. Вот я немножко тут хочу прочитать стихотворение о папе. Наверное, Нурканат, ты уже папа. Арине, жақсы отырмыз. Так что вот, послушайте. Папе посвящается. Когда я вижу на страницах одни и те же лишь слова – любви достойна только мама. Мне так обидно за отца, ведь он не меньше мамы любит. Он также ждет тебя домой. Ему, как маме, так же важно, чтобы ребенок был здоров. Когда ребенок болен, отец болеет тоже, хоть визуально он здоров. Дети не могут без отцов. Душа отца не меньше маминой. Хоть и не плачет никогда, знайте, мамы, и помните это всегда. Детям живется трудно без отца. Вы помните, мамы, это всегда. Чем счастливее семья, тем крепче родина, друзья. Вот так вот, мои хорошие. Так рахмет. Берегите своих мужей, отцов своих детей. Вот, вот в этом и есть изюминка такая. Вот, надо держаться всегда вместе, коль вы уж полюбили друг друга. Рахмет, Мария ханым, хабарласқаныңызға. Я шынмен сіздер де кезгелген шаңырақта осы отбасының тұтастығы олар ине тек қана ананың ғана емес, тек қана әкенің ғана емес, осы бір тұтас бірлікте мұнашылдықта болса керек. Хабарласқаныңызға көп рахмет дейміз, қымбатты телекөрермендер. Егер де ақпаратпен бөлісуді жалғастыратын болсақ, осы жуырда ғана мәжілістегі үкімет сағатында Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрі Абай Мырза осы мәлімдеген болатын. Келер жыл, яғни Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың шешімімен, ұйғарымымен осы Қостанай облысындағы Қазақстан-Ресей жастарының форумында жариялаған болатын. Яғни 2020 жыл волонтерлар жылы болып бекітілген еді. Және де осы Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің мәлімдеуінше 2020 жылы волонтерлар жылы 7 бағыт бойынша жүзеге асырылатын болады. Ол қандай бағыттар деген заңды сауал туындайды. Яғни ең әуелгісі ол волонтерлардың арасындағы осы білімге деген құштарлығы бар, жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге ауылдық жерлердегі аудандардағы оқушылардың дайындығын үдету мақсатында, соның ішінде компьютерлік дайындығын, компьютерлік сауаттылығын арттыруға және де ағылшын тіліне әзірлігіне осы волонтерлар көмектеседі. Ол бағыт білім деп аталады. Сәйкесінше және де осы сабақтастық деп аталады. Сосын таза әлем, саулық, асыл мұра, қамқор, үміт жеті бағыттан тұрады. Мұнда волонтерлардың жалпы қоршаған ортаны сақтау, тазалықты сақтау, экологиялық мәселелерді көтеру және де қарттар үйіндегі мәселен қамқорлықсыз қалған осы ата әжелерге өздерінің көмегін осы қамқор деген бағдарлама арқылы қол ұшын созатын болады. Ал үміт ол іс-түссіз жоғалып кеткен кісілерді іздеуде, осы өздеріңіз жақсы білесіздер, тек қана республика, соның ішінде әлемдік деңгейде, халықаралық деңгейде Ресейден болсын немесе осы көрші өңірлерден жоғалып кеткен жандарды табуда волонтерлар ұшан теңіз еңбектенуде. Сондықтан да мұның өзі үміт деген бағдарламаға біріктірілетін болады. Яғни қарасаңыздар, осы волонтерлар жұмысының жеті бағыттағы дүниелері қамтылып жүйелі түрге қойылады. Содан кейін жалпы барша волонтерларға қуанышты жаңалық деп ойлаймын. Бұл яғни егер де келесі жылдан баса болса волонтерлар жылының аясында еріктілікпен айналысып жүрген азамат пен азаматшалар, бозбала мен бойжеткендер бұл еңбек кітапшасына тіркелетін болады. Яғни өздеріңіздің еңбек өтілдеріңіз, тәжірибелеріңіз заңды түрде және де еңбек кодексіне сай тіркелетін болады. Нурканат, спасибо тебе большое за подробную информацию. Действительно, 2020 год объявлен годом волонтера. И хочется сказать о том, что волонтеры – это очень добрые люди, которые помогают, которые делятся своим добром, теплом. И, конечно же, я думаю, что 2019 год очень
очень такой активный на мероприятие именно для молодого поколения. 2020 год будет продолжением данного года. И я думаю, что сейчас очень много есть возможностей, очень много есть способов для продвижения, для развития, конечно же, молодого поколения. Я сонда их таратылған деректерге, ресми мәліметтерге сүйенетін болсақ, біздің елімізде барлығы 200-ден астам волонтерлық ұйымдар жұмыс істейді екен. Бұл Қазақстан бойынша, және де соның құрамында 50 мыңдай мүшесі бар екен. Яғни бұл да бір армия әскер десе болады. Яғни игілікті, мейірімділікті, жалпы қоғамдағы ізгілікті насихаттайтын топтың шоғыры. Сондықтан да шын мәнісінде де келер жыл бұл әріптесім айтпақша жастар жылының логикалық жалғасы деуге болады. Сондықтан да бұл іс-шаралардың барлығы біздің еліміздің дамуына тек қана оң серпінін ала келетініне сөзсіз біз сенеміз. Ал дәл қазір қымбатты телекөрермендер, Әсем әуенге кезек береміз, одан кейін студиямызда кезекті меймандармен танысатын боламыз. Не We'll be right back.
Қымбатты телекөрермендер, жуырда ғана егерде әлеу желідегі ақпаратты парақтаған болсаңыздар, Ыбырай Алтынсарин мемориалдық музейінде жуырда ғана осы үлкен ізгілікті іс-шара ұйымдастырылған болатын. Яғни сахналандырылған қойылым қойды. Тақырыбы қазақ ұстазы мен халық ағарту министрі делінген болатын. Бұл қойылымның мақсаты не және де мазмұнында не қамтылды деген заңды сауал туындайды. Осы төңіректе бізбен сұхбаттаспаққа біздің студиямыздың меймандары келіп отыр. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Шынар Сұлтанқызы, қайырлы таң, қош келдіңіз. Және де осы қойылымда рөлдерін сомдап шыққан қос болашағынан үмітті жас талаптар келіп отыр. Аян Арманұлы және де Ыбырай Асқарбекұлы. Қайырлы таң, қош келдіңіздер дейміз. Доброе утро и добро пожаловать к нам в студию. Енді Шынар ханым, жалпы бұл қойылымның да атауы бір осы дала қоңырауының ғұмырынан бір үзінді іспетті, иә? Сол төңіректе тоқтала кетсеңіз, мазмұны не еді және мақсаты не діттедіңіздер? Сәлеметсіздер ме? Біріншіден біздің елбасының ұлы даланың жеті қыры деген бағдарламаның екінші бөлімінде ұлы даланың ұлы тұлғалары деген бөлім бар. Сол бөлімде жалпы қай ел болмасын өзінің ірі тұлғаларымен мақтан тұтады. Мысалы Конфуций, Джордж Вашингтон, Пушкин, Гёте, Шекспир сынды кісілер бүгінгі күнге дейін әлем таниды. Және ол капиталдық символы болып келеді сол елдердің, мемлекеттердің. Және осы кісілердің тұлғалар жаңағы әлемдік аренада жыл-жылларына үлгерлеуіне үлкен ықпалын тигізіп отыр. Ал енді біздің осы Қазақстан жерінде, ұлы дала жерінде қандай тұлғалар туды? Сол жайында айтқым келіп отыр. Мысалы, біздің ұлы дала жерінде көптеген тұлғалар шоғыры туды. Олар біздің Бейбарыс, Күлтегін, және Абылай хан, Кенесары, сонымен қатар бертін дәуірдегі Абай, Шоқан, Ыбырай сынды тұлғалар бір төбе. Енді осы кісілерді біз аспан астындағы жаңағы ол кісілерге ескерткіштер галереясын салуына ескерткіштер галереясын ашу болды. Содан кейін бұл кісілердің жаңағы жетістіктерін біз насихаттауымыз керек. Бұл кісілер Қазақстанның қалыптасуына, сол біз қазақ елінің мемлекетінің қалыптасуына сонау дәуірлерден бастап осы кісілердің үлкен жаңағы еңбегі бар, қызметі бар. Сондықтан біз осы кісілердің жаңағы жетістіктерін көрсету үшін қалыптасқан мынау классикалық әдебиет жанры болсын, театр, музыка, бейнелеу өнері жанрынан болсын, одан тысқары жастардың жаңағы креативтік несін әлеуетін пайдалануымыз керек. Жастарды осыған тартуымыз керек. Сондықтан да міне біз Қостанай педагогикалық мемлекеттік университетінің студенттерін шақырып, қазақ ұстазы мен Ресей сол кездегі, сол 19-шы ғасырдағы Ресей оқу министрінің кездесу сәтін сахналық қойылыммен көрсеттік. Неліктен осы сәтін алдыңыздар? Өйткені біз Ыбырай Алтынсаринді қай жағынан болса да көптеген енді ол кісінің еңбектерін, қызметтерін зерттегелі біз насихаттап жатырмыз. Бірақ енді өзіңіз ойланыз, мынау қарапайым ұстаздың сол кездегі Ресей оқу министрімен кездесуі әрине бұл сол тұста үлкен бір ерлік. Ол кісінің жасаған ерлігі мынау Қазақ даласында әрине мектептер санын ұлғайту болатын, білім ошақтарына керек құрал жабдықтар және сол оқытушылар, мұғалімдер, ұстаздардың жаңағы өте сауаттылы болу үшін, біліктілігін арттыру үшін, басқа да мектептер ошақтарын салу үшін, сондай мәселелерді көтеру үшін Ыбырай Алтынсарин кездескен еді. Міне Ыбырайдың жасаған Қазақ даласына жаңағы еңбегі жалпы сөзбен оны кісінің жасаған айтып мүмкін емес келтір. Иә, бір бағдарламада түгесу мүмкін емес шын мәнісінде. Енді біз сол кездесуді сахналық көрініспен сомдадық дедім ғой. Қазір балалар сол жайында
айтады. Енді мен тағы бір айта кететінім, жақында біздің осы жерлесіміз, ағартушымыз туған күні ескіше 2 қараша болатын, соған да тұспа-тұс келтіргенбіз. Міне осы Ыбырай Алтынсаринді жүрегі қазақ, жаны қазақ деп соғып жүрген балалардың барлығы және жастар ғана емес, барлық ел таниды. Бірақ ол кісіні айналасындағы болған жаңағы қызметі жайында, еңбегі жайында теренірек насихаттау біздің мақсатымыз болған. Сол жайында біз осы қойылымды қойдық. Ал енді жігіттерді әңгімеге тарта отырайық. Жалпы осы қойылымда кімнің рөлін сомдады? Мен Ыбырай Асқарбекұлы Ыбырай Алтынсаринның рөлін сомдадым. Ал сол кездегі Ресей халқының, Ресейдің оқу министрінің рөлін мен сомдаған болатын. Яғни Дмитрий Андреевичтің рөлін, графтың рөлін мен сомдаған болатын. Қанша уақыт берілді және де осы рөлді алып шығалдыңыздар ма? Өздеріңіздің ойларыңыз шай енді? Енді алып шықтық. Уақыт 40 минутқа созылды. Енді дайындық, қаншама дайындықтардан тұрды ол кезеңдер. Сол кездегі тарихи болған оқиғаны өз сөзімізбен, яғни сол кездегі болып жатқан қазақтың ұлы ұстазы Ыбырай Алтынсарин мен орыстың сол кездегі бірдей оқу министрінің кездесуін өзіміз іштей сезініп, рөлді сомдау, яғни қиын жағдай болды. Деректерді кешіріңіз. Деректерді қайдан алдыңыздар? Енді деректер болғанда мен біздің Ыбырай Алтынсаринді зерттеуші ғалымдар бар. Бек Сүлейменов, жаңағы Әсет Ламашев, сол кісілердің жаңағы Ыбырайдың қызметін зерттегенде кездесу сәтін жазған болатын. Сол жазған кітаптар бойынша мен оқи келіп сценарий жаздым кездесу сәтінен. Сіз өзіңіз сценарийсіз? Иә, сценарий жазып, сол сценарийді балаларға ұсынып, осыны қалай қарайсындар, осыны алып шығуға. Бұл балалар әрине басында біздің бірінші курс студенттері және 4-ші курс студенті аян. Ал Ыбырай болса 1-ші курс студенті. Балалар келіп, апай енді ойнап шығуға болады деп қарады. Содан кейін ойнап, осы біз ойнағанда да бұныған және аян айтып отыр ғой, біз бірнеше күн дайындық жасадық. Бұлар сөздерін жаттады, одан кейін тағы да қайталап жаңағы дайындықтар өтті. Сол дайындықтардың арқасында балалар өте жоғары деңгейде деп айта аламын. Мен өзіме бұл балалардың ойнағаны өте жоғары, жақсы болды. Өйткені бұндай тұлғаларды ойнап шығу әрине жас студенттердің жаңағы екінің бірінің қолынан келе бермейді. Әрине. Енді бір бәлкім үзіндісін көрсетесіздер ма, әлде әр өздеріңіздің кейіпкерлеріңіздің сөздерін келтіресіздер ма үзінді? Иә, мен бастасам онда. Ол өзіңізге бір сөзінде айтып қалады. Ол менің графпен кездесуімнің сәтті болуын тілеймін. Онда не жайында сөз қозғайтыным өзіме баяғыдан анық дейді. Біріншіден, қазақ даласында бірқатар мектептер салынып, ашылса, және мектептер оқу құралдарымен қамтамасыз етілсе, оған бөлінетін қаражат өздеріне жұмсалса, маған да қиын соқпас еді дейді. Ал кейінірек қазақ даласындағы өзім ашқан мектептердің беделі жайында, қазақтың алғыр, білімге құмар, жас шәкірттермен мақтансам, графта көңілденіп қалмай ма дейді. Ал графтың жауабы қандай болсын? Ал графтың жауабы бұл кезде ең алдымен екеуі сәлемдескеннен кейін граф Ыбырай Алтынсаринға қарап тұрып, ол жайында, яғни Ыбырай Алтынсаринің ұлы ұстаз екендігін өзінің бетіне айтып, олмен мақтан тұтатын, және де одан бөлек өзі қазақ даласында жалғыз өзі көптеген мектептер ашып, оқу ағарту саласын алдына тартып, және де басқа қазақтармен салыстырғанда басқалары патшаның чинін алу үшін қызмет жасап жүрген болса, ал Алтынсарин мырза, сіз болсаңыз өз халқыңыздың болашағын арман етіп, өзіңіз халықтың арасында сауаттылығын арттыру үшін игі қызмет жасап жатырсыз деген болатын. Насколько было сложно передать роль, выучить слова? Сөздерді жаттау ең барысын бірінші айтылған кезде, жаңа апайымыз айтып өткенде, ең бірінші біз сөздермен таныстық, қарап, оқыдық, оны алып шығуға болатын, және де барынша сол кездегі оқиғаны көз алдымызға елестете отырып, сол рөлге барынша беріліп ойнауға
кірістік. Мамандардың көмегіне жүгіндіңіздер ма? Нағыз драма театрының актерларына, бәлкім әлде режиссерларына, жоқ әлде өздеріңіз қойып шықтыңыздар ма? Жоқ, балалар өздері қойып шықты. Абырай Алтынсарин өзінің досы Ильминскийге жазған хатында былай деген екен. Біздің қазақ балалары өте еңбекқор. Олар оқуға ынталы. Олар зейінді, ұғымтал. Олардың барлығы үш айдың ішінде оқуды, жазуды және есеп шығаруды үйреніп алды деп. Осы үлкен мақтаныш сезіммен жаңа қазақ балаларын жазады ғой. Міне соған байланысты бүгінгі күнге дейін біздің қазақ балалар шынымен де ұғымтал, бүгінгі дейін білімге құштар бұл балалар, бүгінгі күнге дейін балалар еңбекқор, сондықтан осы қойылымға қатысқан балалардың барлығы шынымен осындай балалар болып шықты. Міне біздің ұстазымыз, ұлы ұстазымыз қателеспеген екен. Сондықтан бұл балалармен әрине сондай жұмыс істеу маған аса бір қиынға соққан жоқ. Балалар еңбекқор, өте дарынды, өте сондай ұйымшыл, өте мынау тағы бір үлкенді сыйлау, құрметтеу бұл балалардың бойында әр қашанда табылған біздің қазақ балаларының. Сондықтан әр қашанда біз өзіміздің қазақ жастарымен мақтануымыз керек. Сондай ұлы ағартушының айтып кеткен сөзі міне, сол кісі сипаттап кеткен бүгінгі дейін осы балалар сондай балалар. Ал дәл қазір біз әріптестеріміз әзірлеген айтарға кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Қымбатты телекөрермендер, біздің арнамен бірге болыңыздар. Бірер сәттен кейін сұхбатты одан әрі жалғай түсеміз. Если вам приснились спелые фрукты на фоне зеленой листвы, что вам суждено блестящее будущее. Видеть незрелые фрукты означает, что ваш час еще не пробил. Для молодой женщины сон, в котором она ест неспелые плоды, означает, что она рискует потерять наследство из-за своего аморального поведения. Есть фрукты обычно является плохим предзнаменованием. Видеть или есть спелые фрукты означает неопределенное будущее и сомнительные удовольствия. Увидеть во сне яблоко – это благоприятный знак. Красные яблоки в зеленой листве – к удаче и процветанию. Белые яблоки на дереве означают, что пришло время для активных действий. Если во сне вы едите грушу, то успех в делах, на которые вы так рассчитывали, окажется не столь значительным. Сон, в котором вы в восторге от спелой золотистой груши, висящей на красивом дереве, означает, что судьба будет к вам благосклонна. Собирать груши означает, что за постигшим вас разочарованием обязательно последует радость. Сон, в котором вы видите апельсиновые деревья, увешанные спелыми плодами, сулит крепкое здоровье и процветание. Если во сне вы едите апельсины, ждите неудач. Возможно, ухудшение самочувствия, семейные неурядицы и проблемы на работе. Если вам приснились бананы, то наяву вам предстоит работать с коллегами, которые вызывают у вас отрицательные эмоции. Есть бананы к застою в делах. Также на вас свалятся дополнительные обременительные обязанности торговать бананами к невыгодной сделке. Видеть во сне ананасы – благоприятный знак. Если во сне вы собираете или едите ананасы, то наяву вас ожидает крупный успех. Если вам приснилось, что вы укололи об ананас палец, когда резали его, то те события вашей жизни, которые изначально вас расстроили, и в итоге окажут благоприятное влияние на ход ваших дел. Увиденный во сне гранат символизирует грань между разумностью и безрассудностью поведения. Если вам приснился этот плод, то наяву вы сумеете разумно воспользоваться данными вам талантами. Если во сне ваша возлюбленная дарит вам гранат, то опасайтесь искусительных чар и женского коварства, которые стремятся заманить вас в гибельные сети. Сұхбатымызды одан әрі жалғастыра түссек, жалпы енді екеуіңізде жаңағы осы эфирден тыс уақытта біліп алғанымыздай тарихшысыздар, болашақ тарихшылар. Енді осы шығармашылықпен осындай қойылымдарға қатысу сабаққа кедергісін келтірмей ма? Сабаққа оның еш кедергісі жоқ. Бос уақытымызда өзіміз қызығушылығымызбен осындай жерлерге қатысамыз. Абырай, сіздің пікіріңіз? Жоқ, негізі бәрін уақытылы істесе сабаққа кедергі келтірмейді. Түсінікті. Ал енді жалпы осы үкіметтің мына түсінуімше, сіздер серпін бағдарламасы бойынша біздің өңірде оқып жатсыздар. Қаншалықты оңтайлы сіздерге, қолайлы ма шын мәнісінде өздеріңіз? Біз ақпарат құралдарынан бұл қаншалықты ұтымды жағынан оқып та біліп те естіп те жатырмыз. Енді өздеріңіз сол серпін бағдарламасының өкілі ретінде айта кетсеңіздер, пікірлеріңіз, пайымдарыңыз.
серпін бағдарламасы, жалпы өз пікіріміз, жақсы бағдарлама бұл мемлекет бағдарлама. Оңыстық өңірлегі көп деген жастарды кадрларды, яғни еліміздің халық саны аз деген солтүстік Қазақстан облыстарына, солардың ішіне Қостанай облысына көп деген жастардың келуі бұл жерде, яғни өз мамандығы бойынша, армандап қалаған мамандығы бойынша білім алып келешекте сол бойынша өз еліне қызмет жасау бұл әрине жақсы. Өте оңтайлы дейсің. Ал енді Абырай бабамызға қайтадан ойыстыратын болсақ әңгімеміздің ауаны. Жалпы осы Абырайды қазіргі жастар оқи ма? Өздеріңіздің қатарларыңыз. Мәселен, сіздер енді қойылым қойдыңыздар. Осы қойылымда жоғары тұлғалардың әспеттеп шықтыңыздар болмысын. Басқа қатарластарыңыз қаншалықты әдебиетке құштар, қаншалықты осы біздің өткен тарихымызды оқиды? Енді ол Абырайдың негізі мектеп программасында да бар, кітаптарда оқиды негізі. Және де біз қойылым қойып жатқан кезде, қойылым барысында бізді көріп отқан, бізге қарап отқан келген көрермендер үнсіз тыңдап отырды, яғни қызықты болды деп ойлаймын. Сілті дейтін отырды дейсіз ғой. Басқа қандай кейіпкерлер болды осы қойылымның барысында? Жалпы енді бұл қойылым, жаңа біз айтып өттік, 40 минут шамасында болды ғой. Кейіпкерлер осы Абырайдың досы Николай Иванович Ильминский. Осы Николай Иванович Ильминский Абырайды осы оқу министрімен кездесуге ықпал болды. Тегізген, көмек тегізген кісі Николай Иванович Ильминский, тағы бір басты кейіпкердің бірі. Содан кейін ауыл адамдары, ауыл ақсақалдары, сосын Абырайды сол алыс жолдан күткен ауыл ұстаздары, ауыл жаңағы оқушылары, ел оқушылары. Осы неде Абыраймен графтың кездесуінен кейін Абырай туған елі не келгенде жаңағы ауыл адамдары, жаңағы барлық оқушылар қарсы алады. Сонда Абырай тағы өзі не дейді? Соны айтып жерші. Абырайдың онда айтқан сөзі, біріншіден сіздер мені қарсы алып, қал жағдайымды біліп жатқандарыңызға алғысымды білдіремін. Мен әрқашанда өзімнің оқушыларымды, өзім тағайындаған ұстаздарды қатты жақсы көремін. Және сіздер мен үшін өте қымбатсыздар. Және сөздің соңында рахмет сіздерге, сіздерге алғысымды білдіремін деп рахметін айтады. Міне ауыл адамдарына осындай үлік ұстаз өзінің шын ықыласын, шын лебізін жаңағы алғысын айтты. Ал ауыл адамдары болса, бұл кісіге келгеніне орай жаңағындай өздерінің ән шашуын, оқушылар болса, дайындаған тақпақтарын, өлеңдерін оқып қарсы алды. Міне қарсы алу сәті де өте үлкен көңілді, сондай Абырайға да және ауыл адамдары ол кісіні сағынғаны туралы өздерінің жаңағындай сағыныштарын көрсетті. Бұл енді қазақ халқы Абырайға үлкен сенім артты, Абырайды сондай күтті, Абырай қазақ жастарына сенім артты, өйткені бүгінгі тәуелсіздік, бүгінгі өркениетті қазақ халқының жақсы тұрмысы тек қана біліммен келетінін ол кісі сендіре білді қазақ халқына. Сондықтан міне қазақ халқы мен Абырайдың арасында осындай үлкен тығыз байланыс болды. Абырай жастарға сенді, қазақ халқы Абырайға сенді. Міне соның арқасында үлкен біздің бүгінгі жетістіктеріміз, бүгінгі мынау жақсы өміріміз Абырайдың білім әкелуіне қазақ даласына, жаңағы қазақ балаларын мектепке тартып, оқытып, одан шыққан ізгібастарлар, одан кейінгі жаңағы ұстаздар лег-легі бүгінгі жетістігіміздің көрінісі. Енді жалпы сайып келгенде мына еліміздегі рухани жаңғыру бағдарламасы, соның ішінде ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласы осы біздің тарихқа үңілте отырып жас ұрпақты, тек қана жас ұрпақты емес, жалпы тарихымыздан, өткенімізден бейхабар қауымды, қоғамды, елді, ұлтты, отанды сүйуге алып келу. Жалпы патриотизм дегенді, ұлтты сүйу, қадірлеу дегенде екіұдай пікір туындайды. Кейбіреудің ойынша ұлтты сүйу деген, патриотизм деген ол жаңағы басқа ұлт өкілдерінің басын жару, көзін шығару, оларға үстемдігін құру деп түсінеді. Ал патриотизм деген кейбіреудің түсінігі бойынша ол елге шексіз қызмет дейді. Сіздердің ойларыңызша қалай, патриотизм деген не? Жастардың пікірін білсек.
жалпы мен өзім пікірім бойынша, яғни сіз айтып жатырсыз екі пікір деп, соның екіншісіне қосылатын емен, себебі патриотизм деген ол өзің туып өскен елің ортаңда, яғни ата-анаңа ең бірінші, одан кейін өзің мемлекетіңе, еліңе адал қызмет ету болып табылады. Мен ойымша. Абырай, сіздің пікіріңіз? Ол негізі ұлтжандылық, өз елін сүйе, өз еліне шексіз қызмет ету, өз еліне адал бол деп түсінемін. Түсінікті. Енді алтын уақыттарыңызды бөліп біздің студиямызға келгендеріңізге көптен көп рахмет дейміз. Өздеріңіздің таңғы тілектеріңізді білдіре кетсеңіздер. Шынар ханым, өзіңіз бастасаңыз. Әрқашанда еліміз тыныш, жұртымыз тыныш болып, аман сау болсын. Жігіттер, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Әрқашан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге де рахмет, біздерді шақырып жатқандарыңызға. Не дейміз, халқымызға аманшылық болсын, енді елімізде тыныштық болсын дейміз. Рахмет сіздерге. Спасибо большое вам за уделенное нам время. Желаем вам успеха в вашем творчестве. И хотим вручить вот такую вот замечательную книгу. Оставьте свои пожелания для нашего телеканала. Шығармашылық табыс, ең бастысы осы байқауымызша Ыбырай Алтынсарин мемориалдық музейі жастармен етене байланысты. Сондықтан да осы игілікті бастамаларыңыз тек қана оң жамбастан келіп, жақсы нәтижелерін беріп, біздің студиямызда тек қана жақсы жаңалықтармен келетін болыңыздар. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Күндеріңіз сәтті болсын. Қымбатты телекөрермендер, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Бірер сәттен кейін біздің студиямызда басқа тың тақырыпты қаузайтын меймандар келіп қосылады. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Соңында қояды көңіл, қояды өмір орынға. Болмайды кешкін, тұрмайды ешкім жолында. Уақыттың төзім, бақыттың өзің қолында. Мұңай ма, мұңайған не өзіңе ұнай ма. Бір-бірін көр алмайды көптегі күнайда. Себебі адамның емес, алланың болар дегені. Керегі уақыт, келеді бақыт, келеді. Мұңайма, мұңайған не өзіңе ұнайма. Бір-бірін көр алмайды көптегі күнайда. Мұңайма, мұңайған не өзіңе ұнайма. Жүзген арман көгімде, үзілуге шақарайсың.
от қорайсың. Сәби дейсің жаңа туған, жан жүрегі таптаза. Бір мен үшін жаратылған, дара тұлған. Ойдан кетпейді дарын, сенсіз жерге сыймады. Сен сыйлаған бір сәтті қасырға да қимады. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Іздемей-ақ табылғайсың жанымнан. Тілегімді ал қабылдайшың, жаңылмайсың. Көңілімнен алдың орын, өмірімен үрдердің. Сенден соғар мәңгі менің, жан жүрегім. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймадың. Сен сыйлаған бір сәтті қасырға да қимадым. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Бүгін күнтізбеде Қарашаның 5-ші жұлдызы, күн сейсенбі. Жалпы бүгінгі күн қалай өтеді екен, оны астрожорамалдан бірге білсек. Ну, прямо сейчас мы узнаем, что же сулят нам звезды в рубрике «Астропрогноз». Овны. Вопрос, который, казалось бы, полностью решен, напомнит о себе через какое-то время. Тельцы. Собственный бизнес принесет прибыль, а если вы работаете на кого-то, покажите, что заслуживаете премию за выполненную работу. Близнецы. Не тратьте время на поиск решений, так как первая идея окажется самой верной. Раки. Вы не можете повлиять на сегодняшние события, однако вам вполне по силам их ускорить. Львы, следуйте правилам. Не попробуешь – не узнаешь. Возможно, в чем-то у вас появится настоящий талант. Девы, постарайтесь выполнить договоренность, даже несмотря на то, что сомневаетесь в своих силах. Весы, ваши шутки могут не понять, или же вашим собеседникам сегодня просто не до этого, так что будьте серьезнее.
Скорпионы могут рассчитывать на признание своих заслуг. Окружающие поймут, что с вами можно иметь дело. Стрельцы пожалеют о том, что перестали общаться с кем-то из друзей или бывших коллег, но еще не поздно возобновить связи. Козерогам, выбирая между работой и личной жизнью, отдайте предпочтение первому. В профессии у вас намечаются перспективы. Водолеи, вам следует поучаствовать в какой-то корпоративной игре. Пусть вы не верите в эффективность таких затей, но все же что-то положительное в ней окажется. Рыбы, сегодня не надо никуда торопиться. Следует все тщательно рассчитывать и обдумывать. Это касается и работы, и домашних дел. Құрметті телекөрермендер, мінекей, әне-міне дегенше бүгінгі сейсенбілік таңда өз мәресіне жеткенде, егер де біздің хабарымызды тамашалаған көрермен барса, біз болса алғысымызды білдіреміз. Естеріңізде болса, бүгінгі таңда осы республикалық бірінші педагогтар спартакиадасы төңірегінде сұхбаттасқан болатынбыз. Яғни барша мұғалімдерге, осы дене шынықтыру, дене тәрбиесі саласында жүрген ұстаздарға шексіз алғысымызды білдіреміз. Неге десеңіздер, тұңғыш республикалық спартакиадада үш спорттың түрінен, соның ішінде футбол, волейбол, баскетболдан біздің облыстың педагогтары үздік бірінші орынды жеңіп алған болатын. Сондықтан да баршаңызға құтты болсын дейміз. Дорогие телезрители, сегодня прошел эфир замечательно. Мы желаем вам хорошего дня и хочется выразить вам огромную благодарность за то, что каждый новый день встречаете с телеканалом Кустанай, с программой «Топ Былтаны». А также хочется вам напомнить о том, что вы всегда можете смотреть нас в онлайн-режиме на сайте kustanaytv.kz. Именно на этом сайте вы также можете посмотреть повтор новостей и повтор программ. А также мы есть в социальных сетях, это Facebook, ВКонтакте, Twitter и Instagram. Подписывайтесь и будьте всегда на связи с нами. Құрметті телекөрермендер, мінекей, «Топ Былтаны» бағдарламасы да өз мәресіне жетті. Күндеріңіз сәтті өтсін дейміз ең бастаса, және де Қостанай телеарнасы қосулы болсын. До новых встреч! Сенің байқамаймын, сүйемін депті сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігімді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ұзарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен жаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер, бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым сенге жүр. Ла-ла-ла-ла.